Армысыздар, ардақты әлеумет, Алматы арнасының эфирінде жаңа көзқарас. Студияда мен Әлібек Шынтемір. Соңғы уақытта қалың жұрттың сынына да сөзіне де спорт саласы жиі қалып жүр. Кетіргін салауатты өмір салтын ұстануға бағыттайтын үйірмелер аз десе, енді бірі спорт кешендері жетіспейді деген пікір айтты. Ал бұл мәселені қалай шешуге болады, жалпы жауаптылар не дейді? Жалпы спорт төңірегіндегі тақырыптарға ой қозғайтын қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Алматы қалалық спорт басқармасы басшысының орынбасары Онжан Бегжан Нұрланұлы. Қош келдіңіз. Сонымен қатар Алматы қаласы құрылыс басқармасы жобалау техникалық бөлімінің басшысы Тұрлыби Сырым Оланұлы. Қош келдіңіз. Құрметті қонақтар, жалпы өзекті түйткілден тұратын сауалдарға жауап беруге дайынсыздар ма? Жақсы. Бегжан мырза, жалпы Бұқараның соңғы уақытта көңілін көлеңкелеп, сынына да сөзіне де қалып жүрген бір сала бұл спорт саласындағы үйірме мәселесі. Қазір қаламызда қанша үйірмелер бар, қаншауы қамтылған? Осы бойынша тоқтала кетсеңіз. Иә, бүгінгі таңда бізде 4 жастан 17 жасқа дейінгі балалар арасында мемлекеттік спорттық тапсырыс шеңберінде тегін спорт секцияларымен 31201 бала қамтиды. Олар спорттың 64 түрімен айналысады бүгінгі таңда. Атай кетсек, мәселен? Атай кетсек, ол жерде бұқаралық спорт түрлері бар, олимпиадалық тұрғы спорт түрлері бар, олимпиадалық емес спорт түрлері бар, ол жерде 64 спорт бар. Волейбол, футбол, баскетбол, сондай да көп спорт түрлерімен айналысады. Атай берсек, олар 64 спорт түрі болып кіреді. Зерттеп көрдіңіздер ме, біздің халқымызға, жалпы қала тұрғындарына қай спорттың түрі көбірек жақын? Көбінесе бұл жерде командалық спорт түрлері өте үйлеседі. Олардың ішінде жаңағы ауқымды командалық спорттар түрлері жаңа жоғарыда айтылғандай футбол болып келеді, сосын волейбол болып келеді. Енді көбісінің көңілінен шығып жатыр. Ең бастысы спорттық тапсырыс жұмыс істеп жатыр. Оңды жаңағы көңіл күй болып жатыр. Түсінікті. Енді үйірме дегеннен шығады, үйірме жетіспейді, бірақ оған спорт кешендерінің де аздығы себеп деп пікір білдіреді. Сыр мырза, жалпы спорт үйірмелерін қосымша ашуға немесе тағы да қарай дамытуға спорт кешендері жеткіліксіз дейді. Сіз бұған не дейсіз? Қазіргі таңда еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасы бойынша жылына 3 дене шынықтыру сауықтыру кешенін салу туралы берілген тапсырмасына сәйкес Алматы қаласы құрылыс басқармасы қазіргі таңда Алматы қаласы бойынша 4 дене шынықтыру сауықтыру кешенінің жобасын әзірлеуде. Аталған жобалар 2024 жылдың 2-ші 90-нан бастап құрылысы басталады, іске асыру. Әзірленіп жатқан 4 жобаның ішінде 3-еуінде біз спорт басқармасымен бірлесіп 3 нысан бойынша бассейн, жаңағы футбол алаңдары, баскетбольный, волейбольный, жаңағы бокспен айналысатын алаңдар, үйірмелер қарастырғанбыз. 4-ші дене шынықтыру кешенінде жер телімінің ауданының кіші болуына сәйкес біз бассейнді қарастырмадық, бірақ ол жерде өзінің жаңа тиісті үйірмелер, шахмат, тоғызқұмалақ, тағы да сол сияқты үйірмелер қарастырылған. Сіз атап өткен спорт кешендер қай жерде салынады? Нақтырақ атап өтсеңіз, жүргенімізді көрмейді, қызық қой. Атап айтқанда, Наурызбай ауданында 2 дене шынықтыру сауықтыру кешені бар. Жобаланып жатқан, оның біріншісі микрорайон Шұғылада, Шұғыла шағын ауданында. Ол жерде бассейн болады, жаңағы өзі жер көлемі үлкен, сондықтан біз оған үлкен бассейнді қарастырдық. Өлшемі 50-25 метр болатындай. Және де спорт алаңдары қарастырылған. Екінші спорт кешені ол микрорайон Ақжарды, Ақжар шағын ауданында саламыз. Ол жерде жаңағы жер көлемі 1 гектар. Сол құрылыс нормаларына сәйкес бассейн салу мүмкін емес болғанына, мүмкін еместігіне байланысты біз жаңағы қосымша үйірмелер қарастырдық. Қалған 3-ші дене шынықтыру кешені ол Түрксіб ауданында, авиатор стадионында, сол жерге жаңағы стадион, қолданыстағы стадионды абаттандыру арқылы үлкен спорт кешенін саламыз. Және де кейінгісі жаңағы қазіргі автоцон дейді, Саялы шағын ауданында, сол жерге жаңағы 4-ші фок түседі. Яғни Алатау ауданына қарасты? Алатау ауданына қарасты. Түсінікті. Сіз атап өткен осы кешендер, жалпы спорт сарайлар қай уақытта шамамен халық қолданысына беріледі? Біздің есебіміз бойынша келесі жылы наурыз-сәуір айында біз құрылысын бастаймыз.
пайдалануға ол 25-ші жылы 1-90-да беріледі. Біз солай есептеп отырмыз. Түсінікті, рахмет. Бекжан мырза, айта кетіңізші, енді спорттағы үйірмелерге тоқталдық. Енді қаладағы қалың көпшіліктің барлық спорт үйірмелеріне, секцияларға барады деген сөз емес. Аулада қосымша жаз уақытында алаңдар берілген, бөлініп, солай ғой. Ал ол оқушылар, ол азаматтар, жалпы ол спортқа қызығушылығы бар жас жеткіншектер қыс айларында не істейді, қайда барады? Енді қыс айында біздің қала басшысының тапсырмасы бар. Ол бізде 2017-ден бастап басталған жаңағы мұз айдындарын қою тегін. Өйткені бізде мына 11-ші қараша күні, 15-ші қараша күні бізде медеу мұз айдыны жаңағы сезоны басталып кетті. Соған ашылу басталды. Енді осы 11-ші желтоқсанға дейін алдымыздағы қала бойынша 20-дан астам не ашылады бізде. Тегін мұз айдын ашылады. Ол әр районда шоғырланған, әр районда. Сосын бізде 11 мұз айдыны бюджеттік есептен алынған, қалғаны бюджеттен емес есептен 10 жаңағы мұз айдыны салынады. Яғни жеке демеушілердің, кәсіпкерлердің есебінен. Жеке инвестиция ретінде ғой. Былтыр менің білуімше жалпы Тұңғыш президент паркінің алдында үлкен мұз айдыны болған, иә? Биыл сол мекенжайда қала ма, әлде қандай да бір өзгерістер бар? Биыл сол мекенжайда қалады. Ол бұрыннан келе жатқан жаңағы дәстүрлі орны. Адам көп барады, жаңағы локацияда удобный, жаңағы баратын жерлері ыңғайлы, оңтайлы. Сол жер бар, сосын мегапарк, мегацентр бар, соның алдында болады. Наурызбай ауданында, сосын олардың көбісі жаңағы Түрксіб ауданында бар. Бүкіл қала 8 ауданында жаңағы 20 тегін мұз айдыны қойылады. Жалпы сіздің сөзіңізді қоса кетейін, енді тұрғындар тегін дегенге тағы түсінбей қалуы мүмкін. Ол жақта қателеспесем өздерінің конькиімен бару керек. Өзінің конькиімен тегін, жаңағы жерде жалға беру пунктісі бар. Сосын сағат түскі 1-ден 2-ге дейін техникалық жаңағы үзіліс. Яғни мұздың бетін тегістеу, тазалау жұмыстары жүргізіледі. Жаңағы сырғанауға, қонақтарға ыңғайлы болсын деп. Және де олар жаңа жылдың тематикасымен безендіріледі. Жаңағы келіңіздер, өте әдемі болады. Ол жақта енді біздің қала жұртшылығының барлығы коньки тебе болмайды ғой. Қауіпсіздік шарасы қарастырылған ба? Үйрететін азаматтар бар ма? Иә, ол жерде жаңағы білікті инструкторлар бар. Сол жерде қарап жүреді, үйретеді. Иә. Болады. Тоқтар кетіңіз, аға? Иә, ол қанша қызметкер бөлінген мәселе? Негізі кемінде дегенде 4-5 инструкторлар болады. Сол жерде конькимен сырғанауды үйретеді, сосын қауіпсіздікке қарайды, тазалыққа қарайды. Жаңағы өзінің сол жердегі аудан әкімшіліктерімен бірлесіп, барлығын инструкторлар көбінесе жаңағы сырғанауға көмектесіп үйретеді. Енді әлеуметтік желіде зерттеу жүргізген кезде мұз айдынынан бөлек тағы да қосымша орталықтар бар ма деп сұрап жатады. Өйткені жұрттың барлығы білесіз, коньки тебуге қызыға бермейді. Одан да басқа белсенділікті арттыратын орталықтар бар ма? Бар ғой. Бізде мысалға мамандандырылған 3-ші мектеп бар бізде. Әуезов ауданында ол жерде 13 қысқы спорт түрі жаңағы қамтылады, насихатталады. Ол жерде тегін жүргізіледі. Сол жерге келіп өз шеберлігін шыңдаса да болады. Сосын Алматы аренамыз бар, халық аренамыз бар. Ол жерге де келіп, қатысып, өз шеберліктерін тексеруге болады. Енді бұл сіз айтып отқан спорт орталықтарының барлық қаланың орта жаңа аудандарында шоғырланған, иә? Ал шалғайда жатқан қаланың шеткі тұстарында қандай да бір спорт мекемелері, үйірмелері бар ма? Иә, жаңағыдай әріптесіміз айта кеткендей, Алатау ауданында, Зерделі шағын ауданында бізде дене сауықтыру кешені салынады. Осы жылдың аяғында дейін бұйырса берілсе, сол жерде бізде жаңағы сол жердегі ауқымды шара болады, жаңағы жұмыстар өткізіліп, сол жердегі тұрғындардан балаларды сол жерге біздің контингентке аламыз. Сондай нелер ашылады. Енді бұйыртса жаңағы бізде Түрксіб ауданы бар, Жас қанат микрорайон жаңадан салынған, сол жерде ашылады. Содан кейін мына Алматы медеу ауданы, Алатау ықшам ауданында жаңағы бізде тағы бір дене шынықтыру сауықтыру кешені берілгелі жатыр. Сол жерге де жаңағы сол жерге жергілікті тұрғындардың есебінен жаңағы балаларын ол жерде ең бірінші бастысы бұл жерде жұмыспен қамту болады. Бұл жерден біз жұмыспен қамтимыз, спорт түрлерін дәрістейміз. Сондықтан оның да бір тағы да несі бар, оңтайлы жаңағы өзінің жақсылығы бар. Сырым мырза, қаламызда қазір қанша спорт нысандары бар және ол жеткілікті ме, өзінің жүктемесін атқарып жатыр ма толыққанды?
Алматы қаласын дамыту бойынша бекітілген жол картасына сәйкес біз құрылыс басқармасы жыл сайын 3 дене шынықтыру сауықтыру кешенін және де спорт басқармасына тиесілі спорт кешендерін жыл сайын жөндеуден өткізіп тапсыруымыз қажет. Қазір бізде жоспарда қарастырып жатқан медеу мұз айдыны және де орталық стадион бар. Сосын Алатау ауданы, Нұркен шағын ауданында манеж салу жоспарланған. Алғашқы екі объектіге біз қайта жаңғырту жасаймыз. Олардың жобалары келесі жылы 1-90-да басталады. Және де Әуезов ауданында нөмірі 9-шы спорт мектебі бар. Біз оған қазір жоба әзірлеп жатырмыз, қайта жаңғырту үшін. Келесі жылы наурыз айында құрылысы басталады деп жоспарлап отырмыз. Түсініктен, сіз енді ашылатын спорт кешендерін айтып отырсыз ғой. А бұған дейінгілер қалай, жағдайы қалай қазір? Бұған дейінгілер, біз қазір жылдың соңына дейін 3 дене шынықтыру сауықтыру кешенін тапсырамыз пайдалануға. Олар жаңағы микрорайон Зерделі, Алатау шағын ауданы және де Жасқанат шағын ауданы, қателеспесем. Ал енді бұған дейінгі салынған нысандар бойынша біз спорт басқармасымен бірге бірлесіп жаңағы сараптама жүргіземіз. Келесі жылға қазіргі қолданыста тұрған ғимараттар қайсысына жөндеу жұмыстарын қажет етеді және қайсысы жаңағыдай барынша жаңағы қайта жаңғырту талап ететін. Солар бойынша біз уже келесі жылдан бастап бюджетке өтінім беретін боламыз. Бюджетін заявка деп аталады. Сол бюджетін заявка береміз. Ары қарай уже жол картасына сәйкес жұмыс жасалына бастайды. Құрылыс басқармасы бюджетке өтінім беретін кезінде алдында спорт басқармасымен бірлесіп бір өзіндік сараптама жүргізеді. Қай Алматы қаласында қолданыстағы қай спорт кешендеріне күрделі жөндеу жұмыстарын қажет. Немесе олардың жаңағы көлемін ұлғайту керек. Сол бойынша сараптама жүргізеді. Бәлкім жөндеу керек шығар, сырлау керек шығар, қандай да бір ішіндегі жабдықтар істен шыққан шығар, соның бәрін тексере ме? Ол үшін біз жобаны әзірлеу кезінде техникалық тексерістер жүргіземіз. Сол техникалық тексеріс қорытындысына сәйкес жобада өзі тиісті іс-шаралар қарастырылады. Жаңағы көтергіш конструкцияларды бекіту, нығайту, жаңағы сейсмоусиление деп аталады. Немесе қасынан қосымша ғимарат салу, оның барлығы жаңағы бюджеттік өтінім беретінің алдында шешіліп, қарастырылып, жаңағыдай нақты шешім болғаннан кейін біз бюджетке заявка береміз. Сырым мырза, жалпы спортшылармен өздеріңіз бір етене байланыс жасайсыздар ма? Кері байланыс бар ма? Жобаны әзірлеу кезінде біз спорт басқармасымен бірлесіп, жаңағы спорт саласына қатысты ардагерлер бар, жаңағы өзінің активистері бар, барлығын жинап бір жиналыс өткіземіз. Жаңағы мысалға бір ауданда салынатын спорт кешенінде қандай жаңағы қажеттіліктер бар, ол қалай көріну керек архитектуралық жағынан, немесе қанша бала қажет жаңағы қамтиды, соның бәрін ақылдасып сол жобаға енгіземіз. Біз оны әр жобаны бастаған кезде сол ауданның тиісті жаңа активистерін, спортсмендерін бәрін шақырып жиналыс жүргіземіз. Түсінікті. Осындай жиналыс барысында, кері байланыс барысында қандай шағымдар сіздерге жиі түсіп жатады? Не нәрсеге жалпы спортшылардың көңілі толмайды? Шағымдар ол жаңағы біріншіден ғимараттың архитектуралық көрінісі, екіншіден ішкі ма әлде сыртқы? Сыртқы көрінісі. Ішкі көрінісі де бар. Және де біздің жобалау ұйымдарының жіберетін қателіктері бар өздерінің техникалық человеческий. Немесе біздің жобамен келіспей өздерінің жаңағы көзқарастарын білдіреді. Бізге бассейн керек емес, бізге мынандай қажеттілік жаңағы спорт, баскетбол, волейбол керек деп. Немесе керісінше бізге бассейн керек деген сияқты. Біз оның бәрін ескеріп, сол жобаны аяқтамай тұрып, жаңағы жобаға енгізіп барлық ескертулерді сонымен ары қарай жалғастыратын боламыз жобаны.
Осындай жағдай болды ма? Мәселен, белгілі бір жаңағы қоғам белсендісі келіп, осы спорт кешенінің маған сыртқы қасбеті, сәулеті ұнамайды, бұлай өзгертсек деген секілді ой айтылды ма? Бізде жақында қаланың әкімі Ербол Асқарбек микрорайон зерделдегі спорт кешеніне барды ғой. Сол кезде өте қатты сын айтылды. Бізде жобада әзірленген кезде 2020 жылы бассейн қарастырылмаған. Біз сол сынды жаңағылай шешу үшін жауабын спорт саласындағы бүкіл жаңағы активистер, белсенділердің барлығын жинадық спорт басқармасында. Қазіргі әзірленіп жатқан 4 дене шынықтыру сауықтыру кешенін жобаларын ашып, көрсетіп, таныстырып, ол кісілер өздерінің ескертулерін берді. Бассейн саласына біздегі бассейндердің жаңағы сапасы, тереңдігі, одан кейін өзінің жаңағы қосымша ғимараттары бар, жаңағы шешінетін, жуынатын, солар бойынша ескертулер берілді бізге. Біз оларды тиісті жаңағы өзінің жобалау ұйымдарына тапсырдық. Хат жүзінде, тапсырма жүзінде ол кісілер қазіргі таңда барлығын түзетіп, жобаны түзетіп, қазір жалғасуда, жобаны әзірлеу жалғасуда. Демек, ол спорт орталығында ол баста бассейн қарастырылмаған. Зерделі шағын ауданында қарастырма. Иә, ескертуден кейін қайта түзету енгіздіңіздер. Жобалық сметалық құжат өткізілді ме, әлде енді қарастырып жатыр? Зерделі шағын ауданындағы жобада қарастырылмаған болатын басында, 2020 жылы. Бірақ біз шілде айында осы 4 жобаны бастайтын кезінде біз спорт басқармасымен бірге келісіп, тапсырмаға енгіздік бассейндерді. Ал кейінірек осы жақында жаңағы айтып өттім ғой, белсенділер бізге тапсырмасын берді өзінің ескертулерін, бассейнің тереңдігі бар, ара қашықтығы бар, жаңа жуынатын, киінетін бөлмелердің өздерінің ескертулерін берді. Біз оларды жобамызға енгіздік, түзеттік барлығын, қазір жұмыс жалғасуда. Демек, сіз жақсы білуіңіз керек, негізі егер белгілі бір спорт орталығына бассейн орнату үшін оның түгел құбыр желілері, инженерлік желілері, сүзгісін барлығын қайтадан қарастыру керек. Солай ғой, өйткені ол бассейн деген бір әкеліп қоя салатын дүние емес қой. Оның барлығы қарастырылма, жалпы қауіпсіздік шаралары, тазалық. Қауіпсіздік шаралары бәрі қарастырылған. Жаңағы қосымша есіктер, бассейннің тереңдігі, жаңағы енді жобалап айтқанда 10 метрден секірген кезде бассейнге өзінің тереңдігі болу керек, тиісті тереңдігі. Оның бәрін қарастырамыз. Ал қолданыстағы ғимаратқа бассейн салу өте қиын. Ол өйткені кеңес өкіметінен қалған ғимараттар көбісі, олар біздің талаптарға көбісі сәйкес келмейді. Сондықтан бізге спорт басқармасынан сондай тапсырма келетін болса, мысалға бір спорт мектебіне бассейн қарастыру деп, қарастырсын деп, біз бірінші техникалық тексеріс жүргіземіз. Арнайы ұйыммен олар өздерінің қорытындысын береді. Жаңа ылғалдылығы бар, өзінің су құбырының жаңағы давлениесі бар. Жалпы барлығын ескеріп саласыздар. Солай ғой. Бекжан мырза, қазір соңғы уақытта егер байқасаңыз, спортқа сападан гөрі санға көңіл бөлетін бапкерлер көбейіп кетті. Яғни кәсіп, белгілі бір кәсіптің жүзіне айналдырды спорт тарландарын. Яғни спортқа емес, тәрбиелеуге емес, көбінесе белгілі бір бизнес көзіне айналдырып алғандар бар. Енді шыны керек, жасырын емес. Осы бойынша айта кетіңіздер, қалай анықтайсыздар, белгілі бір статистика бар ма осы бойынша? Негізі жаңағы сіздің сұрағыңыз өте орынды. Бұл жерде жаңағы кәсіпорын айналдырғандар да бар. Оның бізде федерациялармен тығыз жұмыс жасаймыз. Жаңағы аккредитация алған біздің қаладағы. Солардың бізге план развитиесі бар, 5 жылға берілетін. Сол бойынша біз олармен тығыз жұмыс жасаймыз, қарастырамыз. Жаңағы дәрежесі бар ма, олардың жоқ па, алған орындары, қанша адам ол жаңағы контингентінен, құрамынан жаңағы ұлттық құрамаға кіреді. Соның бәрін біз әзірлейміз, қараймыз. Қандай нәтиже шығарады? Қандай нәтиже шығарады? Иә, оның сертификат алған ба? Сертификат алған бар. Жарысқа барғаннан кейін, мысалға бір жарысқа барады, оның протоколын аламыз. Жарыс ұтты ма, ұтпады ма, қандай нәтиже алып келді ол? Жаңағы 15 адамды апарды. 15 адамның қаншасы жүлделі орын алды, лицензия алды ма, алмады ма, сондықтың бәрін қараймыз. Осының бәрі бақылауда.
Тағы бір маңызды сұрақтардың бірі, 2024 жылы Парижде Олимпиада өтеді деп күтілуде. Осыған біздің дайындық қалай? Жаңағы жетістік секілді сол межені қайталай аламыз ба, немесе ятқа қалмаймыз ба деген сауал бар. Негізі мен енді ұлттық құрамаға үшін жауап бермей қояйын. Мен Алматы қаласының жаңағы сол үшін жауап берейін. Негізі бізде мына Париж 2024-тегі жаңағы Олимпиада ойындарына дайындық өз деңгейінде өткізіп жатыр бізде. Енді халықаралық дәрежедегі енді 4 лицензиямыз бар осы жылы алынған. Және де халықаралық дәрежедегі спорт шебері гимнастшы Кареми Милат. Содан кейін бізде Олимпиадаға жеткізген жаңағы лицензия алған Алтухова Арина, Малиновский Константин бар, сосын Ислам Сатпаев бар. Енді біз осы Олимпиада ойындарына дейін тағы 8 лицензия аламыз деген жоспар құрып отырмыз. Әзірге таңда біз 4-еуін алдық. Сөйтіп дайындық өте қарқынды өтіп жатыр. Демек, тұғырдан көрінеміз деген сенімдесіз? Сенімдеміз. Жақсы, 2023 жылы 31 қазанда мемлекет басшысы Ермек Мырзаны қабылдады, яғни қазіргі туризм және спорт министрі. Белгілі бір тапсырма берді. Осы тапсырмаға сәйкес қандай бағдарламалар қазір жүзеге асып жатыр? Жалпы орындалып жатыр ма осы тапсырма? Қазіргі таңда, иә, орындалып жатыр десе де болады. Жаңағы федерациялармен тығыз жұмыс бастадық. Олардың нәтижелері қандай? Жаңағы жоғарыда айтылып кеткендей, ең басты мақсат бізде жоғарғы жетістіктердегі спортты дамыту және халықтың жаңағы бұқаралық спортпен айналысу болып келеді. Сондықтан осы бағытта жұмыстар жүріп жатыр, жаңағы президенттің тапсырмасына сәйкес. Өңірлерде жүріп жатыр, өз қалада жүріп жатыр, Алматы қаламызда. Өйткені спорт басқармасы болғандықтан біз жаңағы нәтижелерге жауапты орган болып өзіміз табамыз. Жақсы, ойыңызды қорыта келе, біздің енді жиналып отқан бүгін себебімізде белгілі бір мәселені айтып, оны шешу жолдарын ұсынды ғой, иә? Сіздің ойыңызша қандай мәселе қазір дендеп тұр, не нәрсеге баса көңіл бөлу керек? Қазіргі таңда мына айта кетсек, өскелең ұрпақтан бастау керек қой. Қазіргі таңда бізде цифрлық заман болғаннан кейін, көшенің теріс ағысы болғаннан кейін бізде мына Даму Бала платформасында арт-спорт, жаңағы кейінгі арт-спорт, қазіргі Даму Бала жұмыс жасап жатыр. Бұл жерде қандай мақсат? Ең бастысы олардың арасында дәріпті спортшыларды алып, өздерін көрсеткен шеберлігі бар, туғалы шеберліктері бар ғой, кейбіреулерін таланттар дейміз ғой. Соларды анықтау. Олардан кейін жоғарғы жетістіктегі біздің өзіміздің 15 мемлекеттік мекемемізге жаңағы құрамына енгізу болып келеді. Сосын ол өзін жақсы көрсетіп, нәтиже көрсеткеннен кейін ұлттық құраманың ары қарай сатысына көтеруіміз керек. Демек, біріншіден жастарды қолдау, екіншіден бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеу, ол кісілердің бос уақытын қалдырмау. Бос уақытын тиімді пайдалану, дұрыс айтасыз. Тиімді пайдалану керек. Осы қазір сіздерде жалпы біздің қалалық спорт басқармасының күнтізбесінде тұрған мәселе. Солай ғой? Иә. Түсінікті. Сырым мырза, жалпы өз басыңыз қаладағы спорт нысандарына көңіліңіз тола ма жалпы? Аралап көрдіңіз ба, бар ма? Спорт нысандарына енді қалай айтсам екен, кеңес үкіметінде қалып қойған спорт нысандарына көңіліміз толмайды әрине. Ол енді қазіргі заман талабына сай салынбаған. Одан кейін қанша жаңағы санитарлық нормалар, құрылыс нормалары өзгерді. Жаңағы Алматы сейсмикалық қала болғаннан кейін бұл қолданыстағы ғимараттар жер сілкінісіне төтеп бере алмайды. Біріншіден сол үшін біз жоспарлайтын кезінде алдын ала біз арылып көреміз, бәрін зерделейміз, қорытындылай келе өзіміз отырып шешім қабылдайтын боламыз. Жаңа бұзып немесе орнына қайта ғимарат салу, жаңа ғимарат немесе оны жаңағы бүкіл қаңқасын бұзып тастап қайта жаңғырту деген сияқты. Енді осы соңғы уақыттар салынатқан спорт кешендеріне көңіліміз толады. Олар енді заман талабына сәйкес салынған, барлық санитарлық құрылыс нормаларына сәйкес жауап береді талаптарына. Бірақ енді көрерменде мынандай бір логикалық сұрақ туындайды. Ол кезде де, яғни кеңес одағында ескі залда жаттыққандардың ішінен де чемпиондар шықты ғой. Демек, ол залдың ескі немесе жаңа? Жоқ, ол жерде үлкеніне байланысты емес. Залдың үлкеніне кішілігіне қатысы жоқ. Енді талаптар ол жаңа ауа алмасу, вентиляция жаңа қарастырылмаған көп ғимараттарда. Одан кейін ол ауа алмасу, спорт құралдарының жетіспеушілігі, спорт құралдары жаңарылмаған.
енді ауа алмаспаған сайын ол жаттығу залында адамдардың жүруі де тұруы да өте қиын болады. Одан кейін көбісінде жылы су қарастырылмаған, горячая вода снабжение. Енді соңғы сұрақ қоя кетейінші, жалпы бүгінгі спорт саласын айта кетіп, бапкерлердің жағдайын көтерме мүмкін емес деп ойлаймын. Бапкерлер қандай қолдау білдіріп жатыр, қандай мотивация бар ол кісілерге, белгілі бір жеңілдіктер қарастырылған ба? Қазіргі таңда елбасымыз айтқандай, президентіміз айтқандай, жыл сайынғы 25%-ға жалақыларын көтеру, 25-ші жылға дейін біз олардың жалақысын 100%-ға көтереміз. Қаламыздағы? Қаламыздағы жаңағы жаттықтырушы болсын, жаңағы сол салада жұмыс істейтін адамдардікі болсын, жаңағы әкімшілік қызметкерлер болсын, иә? Ондағы спорт саласында қызметкерлер. Спорт саласындағы. Иә, солардың жаңа жалақысын 100%-ға 25-ші жылға дейін бізде жол картамызда тұр. Сондықтан біз сондай қолдау көрсетіп жатыр мемлекет тарапынан. Түсінікті. Рахмет. Бүгінгі осындай еліміз үшін аса бір маңызды салаға қызмет етіп, осы сауалдарға жауап бергендеріңізге. Құрметті көрермен, бізге берген уақыт осымен тәмам. Келесі эфирде кездескенше, ең бастысы көзқарасыңыз түзу болсын.